Батыс су арнасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі кәрі жүйесін соры станциясы 19 аумағынан ұзындығы 7,18 шақырым болатын тазарту қондырғыларына дейінгі аумақтың күйі көңіл қуантпайтынын айтады. Аталмыш нысан осыдан 10 жыл бұрын қолданысқа берілген. Жыл өте шынып пластикалық құбырдан шыққан ақау қаланың жарты аумағын ауыз сусыз қалдырды. Биылғы жылы Орал қаласында кәріз құбыры осымен 4-ші мәрте істен шықты. 22-ші қыркүйекте 19-ші А кнеестің напорный коллекторінде сол жақ құбырында жарылып кетті құбыры. Оны тоқтатып, оң жақ құбырға ауысқаннан кейін сағат 18-де шамасында оң жақ құбырда ол да жарылды. Қазір аумақта төтенше жағдай жарияланды. Құбырларды қалпына келтіру жұмыстары басталып кетті. Оларды Алтайыр жауапкершілігі шектеулі серіктестігі атқаруда. Төтенше жағдайға қаражат та ескеріліп отыр. Мәселен, ұзындығы 2,6 шақырым болатын коллекторлық аумақтың құрылысы шамамен 500 миллион теңгені алқымдай. Жұмыстар қарашаға дейін аяқталады деп жоспарлануда. Қазіргі таңда батыс су арнасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қайтадан мемлекет балансына өтті. Сондықтан қаладағы дейтін давлениесі дейтін төмендетіліп, жөндеуге кірістік. Түнімен соны жөндеп, ауа райының қиындығына қарамастан, жаңбырға дейтін шамалы кешірімде кешіккен уақыттар болды. Жетіге бұландабек, соны ауа райының жағдайынан сағат 9-да қостық. Коммуналдықтар жарты қаланы ауыз сусыз қалдырған кәріз құбырынан енді бұлай ақау бермейтініне еш кепілдік бере алмайтынын жеткізді. Ақбота Болатқызы, Айболат Жағыпбаров, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы.